Сабаққа кеттім. Жолдан абайлап өт. Сумкаң ана жерде тұр ғой деймін, жаңа өзің түгендеп қойдың ғой сабақ. Кір, кір. Сәлеметсің бе, әдемі? Есік жаба ғой. Дана қайда? Алып келеді. Әдемі, есік жаба ғой. Ну, Дана деген өмір кешігіп жүреді ғой. Сабаққа дайынсыңдар ма? Неге жазуға, есеп шығаруға, сурет бояуға дәптерлеріңді беріп жібергем, жасадыңдар ғой, иә, соны? Қазір шығарып дайындай бер. Дананы күтейік қазір. Дана 10-15 минутта келіп қалатын шығар, иә? Апай, мен сабағым боядым. Ой, молодец. Қазір Дананы 10-15 минут күте тұрайық, иә? Сен анда ручка, карандаштарын шығарып қоя бер. Қазір Дананы күте тұрайық 10-15 минут. Ой, ол қыз өмір кешігіп жүреді. Мен отырқадым. Сабаққа кешіп балам мен. Мен боядым. Мамадан. Ой, мамадан саты. Кешікті мен де сабаққа тез балам. Ой, Дана, сәлеметсің бе? Сен, сен. Неғып кешігіп жүрсің? Енді мамамның маған суқындата. Әдемі, сабақтарыңды орындап отырсың ба? Ой, молодец. Қазір мен суреттеріңді тексеретін боламын, иә? Бәріміз дайындалайық сабаққа. Дана, не істеп отырсың? Бұндай заттарды мектепке әкеуге болмайды ғой. Апай, мен енді боянбадым үйде. Мектепке даже боянуға болмайды. Ой, Дана, ондай заттарды шығармайық, иә ма? Әдемі, сабағыңды дайындап жатсың ба? Әдемі, алдында мен саған сурет бояуға сабақ беріп едім ғой. Сурет боядың ба? Көрсетші соны. Апай, мені тастап жатыр. Ой, молодец. Дана, сен боядың ба? Дана, мынандай заттарды мектепке алып келмейміз. Қазір мен балалар мектепте нелерін тексеретін боламын. Дана, не істеп отырсың? Мектепке өйтіп боянып нетуге болмайды. Тез-тез салып жина, иә ма? Әдемі, жаңағы сурет бояғанды тағы бір көрсетші, мен саған баға қойып берейін. Дана, не істеп отырмыз? Олай жасауға болмайды. Мына кісі мені тыңдамайды, ата-анасына звондаймын ғой деймін мына қыздың. Неғып менің тілімді алмайды? А, сол ма сен әдемі бояғаның? Ой, молодец, біркелкі бояпсың, иә? Дана, қазір мен мамаңа звондаймын. Мына қыз менің тілімді алмайды ғой. Дана, мектепте олай боянбаймыз, мен ата-аналарына звондаймын. Мынау дұрыс болмады. Дана, не істеп отырсың? Дана, Дана, не істеп отырсың? Жүкті сүйіп отырмын. Тикток мектепте түсіруге болмайды ғой, мен сендердің телефондарыңды алып алайыншы. Ана заттарың бәрін сал сумкаға. Әкеуге болмайды ондай заттарды мектепке. Сабағын көрсетші сен. Қайда кітабың, қаяқта, дәптерлерін көрсетші. Мына заттарын бәрін сал сумкаңа, жаңағы боянатын заттарын бәрін. Ондай заттар әкеуге болмайды мектепке. Мен сенің мамаңа звондап айтамын. Қайсы сенің дәптерлеріңді бір тексерейші. Қайсы не бояпсың? Ау, мынау не сұмдық? Мынау не сұмдық боялмаған? Кім жыртқан мынаны? Мынау дәптер деуге бола ма? Болмайды ғой мынаны. Неге ұқыпты болмайсыңдар? Мәссаған, мынау не сұмдық мынау? Мынау не сұмдық? Мынау кімнің дәптері мынау? Ол маған бәрі. Мә, мына қыз сабақ оқымайды ғой. Не істейміз мына қызды? Мен өзім кетті отырмын. Мына қыз вообще мені тыңдамайды ғой. Сақалады әкелдім. А, үй жинайтын қыз шақырдың ба? Ой, сәлеметсің бе? Мен үйден әкелдім. Сақалады тұр. Үй жинайтын қыз осы ма, әдемі? Тогда көрсетейік, мына жақта үйді дұрыстап жинасын, иә. А, швабра сол, а, пол жуатын су, бәрі осы жерде. Тазалап жинайсың ғой, иә? Атаны аты қыз. Сенің класстасың ба? А, неғып сөйтіп жүр? Сабақты бояндаттауды әкелді. Сөйтіп боянып отыратын ба еді? Я. Енді қазір пол сүртіп жүр ма? Мә, менің қызым деген қазір универді бітірген. Мә, сол үшін не істеу керек? Сабақ оқу керек еді, иә? Бүйтіп пол сүртіп жүрмеу үшін, иә? Қиын болыпты, иә? Мына қыздың енді ақшасын көбірек берейік, иә? Сенде ақша көп қой. Тәтеме болатын бұл сөйтіп. Аха. Да, әдемі, енді ақшасын бер енді. Ақша берем. Ахмет. Не болды, Дана? Мен белгі түс көрдім. Қандай түс көрдің? Мен бұл сөйтіп алдым, соны көз көрдім. Мен енді боянбаймын. Дальше сабақ оқимын. Мәссаған, Дана, сен түсінгенің қандай жақсы болды. Сабақ оқу керек, иә? Мен бүгіннен бастап сабақты дальше оқимын. Ой, молодец, Дана. Достар, біз каналны тас кетіңіз, Дана демек газ кетіңіз. Пока! Достар, біздің каналға жазыламыз, тіркелеміз, ой пікір қалдырыңыздар. Бүгінгі біздің ойымыз қандай болды? Сабақ оқымайтын қыз туралы, боянатын қыздар туралы түсірдік. Сол үшін сабақ оқу керек, иә? Санаға балалар! Сабақ жақсы оқу керек, иә, қыздар? Достар, біздің каналның тасыны, лайк басыны, Дана демек тасыны. Дана әдемі деп жазып кетіңіздер. Достар, пока! Атына лайк басыны. А, лайк басуды ұмытпайық, достар, иә? Давайте, достар. Давай.